Алейкум ассалам. Баршамызға қабыл болсын. Бүгін бірінші күндеріңіз қалай өтіп жатыр? Қазір мен Алла қаласа Елдос Тоқтарбай бауырымыз, алаштанушы азаматымыз қазір қосылса, ары қарай біз бүгін Міржақып Дулатұлы бабамыздың өмірі туралы әңгімеден айтатын боламыз. Ай, күшік келдің ба, күшік? Ай! Ай! Баба, құдағама. Қимылдатпа мұнан, қимылдатпа. Жоқ, туыс емеспін, Әлібек ағамен. Бірінші күн тамаша өтіп жатыр. Алейкум ассалам ва рахматуллахи. Ауызды шам намазды кірген кезде, азан шақырған кезде ашасыз. Елдос Тоқтарбай. Міне болды. Қызым ғой. Аузым қалған. Ассалауму алейкум. Елдосжан, алейкум ассалам. Қалдарыңыз қалай? Жақсы, рахмет, шүкір, аман есен. Өздеріңде? Ораза болсын. Аттеген ай, басталмай жатыр. Естілмей қалатыр да. Немен тұр ма интернетте не? Көшіртіп өзін несін. Енді естілгенсің. Қалай? Оразамыз қабыл болсын. Рахмет, Елдосжан, өздеріңізге. Дауыс жақсы естіліп тұр, иә? Я, естіліп тұр, оқырмандарға қалай естіліп тұрғанын бір сұрап жіберейін. Сіздерге жақсы естіліп тұр ма? Ешкімнен қатып қалып жатқан жоқ па? Егер жақсы естіліп тұрса, онда бастайық, бұйырса. Ал жақсы, бастасақ бастайық. Я, жақсы деп тұр. Мен комментарияларды өшірейін, норм бәрі дейді. Ал, Елдосжан, бүгінгі қасиетті Рамазан айының бірінші күні құтты болсын. Аллаға мыңда бір шүкір. Осы бір қасиетті Рамазан айында қасиетті жұма күні, жалпы негізі Алла арыстары туралы, оның ішінде Міржақып атамыз туралы дәл бүгінгі күні бастап атқанымызға өте қуаныштымын. Маған да, оқырмандарға да, өзіңе де, жалпы барша қазақ жұртына пайдалы болсын. Ал енді ақырындап бастайық. Міржақып атамыз туралы кеше лентаға жазған жазбаның өзінде де біраз сұрақтар туғызды. Өзге арыстықтар, өзге ұлттан жар алып жатса, Міржақып атамыз қазақтан жар алып, дәстүрді бұзбады деп, сондай бір не бастап жаздыңыз. Осы туралы бір ақыр кеңірек бір тарқатып, бір әңгіменің арасында қосып жіберсеңіздер екен. Бұйырса, бүгінгі қасиетті жұмаға, Рамазан айының алғашқы күнінде атамыз туралы айту бақыты бұйырып тұр. Бұл Міржақып Дулатұлы қазақ тарихындағы, әдебиетіндегі, мәдениетіндегі қайталанбас құбылыс, шынын айтқанда. Мынау 1905 жылда қазақтың оқыған азаматтарын және оқымаған қараңғы надан азаматтарын оятып, соларды алға қарай жылжытқан 3 адам болса,
сол үшеудің бірі осы Міржақып Дулатұлы. Ахмет Міржақып бастаған үш жігіт өте керемет қосылған, бірін-бірі дәл тапқан, тағдыр бұларды керемет тоғыстырған азаматтар. Міржақып Дулатұлы 1885 жылдың 25 қарашасында қазіргі Қостанай облысының Торғай елді мекеніне қарасты Қызбел деген жерде дүниеге келген. Туған жерінің аты Сарықопа Бидайық деп аталады. Бұл жерде Қызбел, Қыземшек деген жерлер бар. Алыстан қарағанда денесі жатқан бір керемет тау көрінеді. Bir қарасаң қыздың жеңі тұрады, бір қарасаң қыздың омырауы тұрғандай болып тұрады. Сол жерді екен Қызбел, Қыземшек деп атаған екен. Сол Қызбел, Қыземшектің бойында Торғайдың өзені көліп жатады, Сарықопа. Сол Сарықопада қоныстанған Шымболат, Мадияр, Өтей деген елді мекендер, рулар болған. Сол Мадияр деген рудың ішінен Міржақып атамыз шыққан. Бұл Мадияр шежіре таным тұрғысынан бөлгенде орта жүздің арғын атайтын ата болып табылады. Міржақыптың әкесі Дулат, анасының аты Дәмеш, Данагүл деп аталған. Шешесі Данагүл Міржақыптың 2 жасында қайтыс болған, әкесі Дулат 12 жасында қайтыс болған. Бір қызық нәрсе, бұл отбасыдан Ниязбек деген ағасы болған Дулаттың. Ол кісі қажылық сапарына барып, қажылығын өтеп келген қажы болған. Кейін еліне келгенде қажылықтан құрма кеп, құрманы келініне беріпті. Осыны сен ауыз дейді. Келіні сол құрманы жегеннен кейін Міржақыпты көтерген екен. Міржақыпты босанған кейін Данагүл анамыз түсінде аян көріпті. Ұлының үлкен шаһарда отырып, қолына қалам ұстап, өлең жазып отырғанын көрген екен. Сонда шешесі қуанып, менің ұлым ертең үлкен шайыр болады деп қуанып, қалжа таратып, ағайын туысқа атап өткен екен. Міржақыптың анасы Данагүл сондай сұмдық әнші болған дейді ел арасында, ән айтқанда. Ал әкесі Дулат би болған. Оның әділ төрелігі, шешендігі ел арасында өте қатты танылған. Сол шешесінен, әкесінен тараған қасиет, ананың ақ сүтімен, әкенің қанымен келген қасиет Міржақыпты көтерген. Бірақ мынандай бір оқиға. Міржақыптың туған ағасы бар, 1865 жылы туған Асқар деген. Сол Асқарлар мектепке барған кезде Данагүл Міржақыпты да мектепке алып барыпты. Ол кезде Міржақып енді ғана еңбектеп жүрген, не бар 7-8 айдағы бала екен. 7-8 ай. Бұл 7-8 айлық баланы мектеп партасына отырғызып қойып, жан-жағын шөппен, жаңағы бөстек көрпелермен қойып қояды екен, бала құлап қалмау үшін. Сөйтіп баласының мектеп партасында отырған тамсанып көріп қызығады екен шешесі. 7 айлық бала мектеп партасында отырған деп жазады естелікте. Бірақ анасы Дәмеш марқұм Міржақыптың ақын болғанын, халыққа танылған қоғам қайраткері болғанын көрмей арманда қайтыс болды. Әкесі 12 жасында қайтыс болды. Сөйтіп Міржақып ағасы Дулаттың тәрбиесінде өскен. Дулат Дулатұлы Міржақыпты ең алдымен Ыбырай Алтынсарин ашқан Торғай мектебіне оқытып, кейін Орынборға жібереді, Уфадағы жібереді. Сол Уфадағы Ғалия мектеп медресесін бітіріп, 1902 жылы мұғалім дәрежесін алып шығады. Сөйткен Міржақып 1902 жылдан бастап бүкіл ғұмыры аттың үстінде, түйенің қомында, найзаның үстінде өткен, нағыз жауынгер болып өткен. Шынында. 1904 жылы Әлихан Бөкейханов, Ахмет Байтұрсынұлы сынды арыстармен танысып, пікірлері жарысып, қоян қолтық араласатын нағыз дос болады. Сөйтіп бұл 1905 жылы Алаш қозғалысы басталғаннан бастап Міржақып мектептерде үгіт насихат жұмыстарын жүргізеді. 1909 жылы алғаш рет Қазан қаласындағы Шарқ баспасынан өзінің Оян қазақ деген кітабын шығарады. Оян қазақ деген кітабы сұмдық кітап болған. Кітаптың сөзінде былай дейді: көзіңді аш, Оян қазақ көтер басты, өткізбей қараңғыда бекер жасты, жер кетті, дін нашарлап, хал қарам боп, қазағым енді жату жарамасты дейді. Бұл айтып тұрған Міржақыптың сөзі 1905 жылғы жағдай.
дін мәселесінің тарылғаны, тіл мәселесінің бұғауға түскені, қазақтың ішінде түрлі алауыздық пайда болғаны, мына өзінің ырқынан биліктің кетіп қалып, қараша халықтың жағдайының өте қиын болып кеткенін Міржақып керемет суреттеген осы өлеңінде. Сөйтіп Міржақып 1910 жылы қазақ әдебиетінде бұрын соңды болмаған ең алғашқы роман алып келеді. Бақытты Жамал романы. Бұған дейін қазақ әдебиетінде роман деген жанр болмаған. Сол роман жанрының негізін қалаған ең алғаш роман деген түсінікті алып келіп, көркем шығарма жазған Міржақып Дулатұлы. Сөйтіп Міржақып қазақтың ең керемет тұлғасы болып, мына бір іске араласа бастайды, бірақ осы Оян қазақ кітабы керемет таратылып, ел жұрттың бәрі оқып, бұған қызыға бастағаннан кейін бұл романды кітапты таралымына және таратуына тыйым салынып Міржақыпты соттайды. Сөйтіп Міржақып алғаш рет түрмеге түседі. Түрмеден шыққанда Міржақып 25 жаста болған, жаңа Оян қазақты айтқан кезде. Сонда 25 жасында жұртты аузына қаратып, соңынан ере білген азамат болған. Былай айтқанда көш бастаған. Сөйтіп Міржақып түрмеден шыққаннан кейін Орынборға жер аударылады, Ахмет Байтұрсынмен бірге. Сол Орынборда жүріп қазақ газетін шығарады. 1914 жылы Міржақып Дулатов 29 жасында үйленеді. Жаңа сіздің сауалыңызға. Бұл Міржақып үйленгенге аралықта біздің қазақтың азаматтары Ахмет Байтұрсынұлы, Әлихан Бөкейхан, Бақыт Қаратайұлы, Мұхамеджан Тынышбайұлы сияқты азаматтардың өзге ұлт өкілінен жарыс алды. Орыстан, Татардан. Ол дәстүр болып кеткен кәдімгідей. Қазақтардың барлығы сондай бір өзге ұлттан әйел алуға үйреніп баратқан кезде Міржақып 29 жасына дейін үйленбей жүреді. Осының астарында бір саясат болған жоқ па, Елдосым? Соны қазір айтамын. Міржақып 29 жасына дейін үйленбеу себебі қазақтың өзімен тең дәрежеде сөйлесе алатын білімді қызын іздеді. Ел жерді аралады. Сөйтіп, өзінен 10 жас кіші 19 жастағы Ғайни Жамал Баймұрат қызы Досымбекова деген байдың қызын кездестіріп, 19 жасында Асқар ағасына айттыртып алады. Сөйтіп, Міржақып 1914 жылы қараша айында Омбы қаласында үйленген, тойы Коломзина деген ресторанда өткен, кең дәрежеде болған, бүкіл қазақтың сол кездегі интеллигенциясы тойға қатысқан, ең алғашқы асаба сол тойда болған екен. Ол тойдың асабалық міндетін атқарған Ахмет Байтұрсынұлы болған. Ахмет сонда былай деп сөйлеген. Ахмет асабалық міндетін атқарғанда былай депті: менің сүйікті інім Міржақып біздің қателіктерімізді бетімізге баса отырып, өзінің өскендігін 30-ға келіп орда бұзғандығын көрсетіп, міне қазақтан қыз алып жарқын үлгіні көрсетті. Ендігі осы тойға қатысып отырған сүрбойдақтар мен жастар, сендерге айтарым, қазақтан ғана қыз алыңдар деп айтқан екен. Сол тойға Міржақып өзінің шәкірті Мағжан Жұмабай мен Сәкен Сейфуллинді шақырған. Екеуі Міржақыптың балдызы Гүлжамал Гулия деген болған, соған ғашық болып, екеуі төбелесіп, сол жерде шу шығарған болған. Сондай әдебиеттің, тарихтың бетінде қалған қызық той болған бұл той. Сөйтіп, 1915 жылы Ғайни Жамал мен Міржақып өзінің тұңғыш балалары Гүлнар Дулатова апамызды көрген. Гүлнар Дулатова апамыз өмірге келгенде қараша айының 4-інде келген, күн қатты суық болған екен. Сонда Міржақып әкеміз былай айтыпты: менің тұңғыш қызым Гүлнар халықтың қызы болсын, атың гүл болсын және нұр болсын деп Гүлнар қойған. Сөйткен Гүлнар әжеміз 98 жас жасап, әкесінің көрмеген қызығын көріп, бала шағасын жеткізіп, өмірден қайтты. Бірақ Міржақып әкеміздің Гүлнардан бөлек балалары болған, Әлібек, Наурызбай деген. Бірақ олардың барлығы жас шағында шетінеп кеткен. Мен мұнда сіздерге суретін көрсетем бе деп дайындап едім. Бірақ Инстаграмның программасы менің суретімді көрсетпей тұр мұнда жерден. Сіздерге дайындап едім. Өкінішке қарай көрсете алмадым. Енді ол суреттердің барлығын өзімнің историяма және сізге жіберем. Сіз салып қойсаңыз, сол жерден көресіздер, көрермен. Енді Міржақып Дулатовтың тағдыры туралы айтайық. Міржақып Дулатов 1913-1918 жылдары қазақ газеті редакторының орынбасары болып, Ахмет Байтұрсынұлының тікелей
көмекшісі міндетін атқарып қызметін істеді. Бұл кісі қазақ газетінде керемет отты газет материалдар жаза бастады. Керемет дүниелерді жазды. Міржақыптың жазған өлеңдері, сол кездегі жазған дүниелері жан жүрегіңді сырқыратып жіберетін дүние болған. Біздің азаматтар, алаш азаматтары Міржақыпты былай деп айтқан: бұл қазақ сөзінің құдіретін білген, мына жүрегіңді қозғап жіберетін азамат деген. Осы сөзге дәлел келтіру үшін сізге Міржақыптың Алашқа деген мақаласын оқып берейін, үзінді. Былай жазады: мейірімді алаш, рулы елің қан жұтып тұрғанда сен май жұтпа. Ата-аналар, сендер балаларыңды еркелетіп, маңдайыңнан сипап, күнге, желге қақтырмай отырғанда, өздеріңдей адамдардың балалары сатылып, көздеріне шыбын үймелеп, жетімдікте жүргенін, бір түйір тамаққа, бір жұтым сусынға зар болып, жылап отырған ойлаңдар. Сендердің қатын қыздарың алтын күміске малынып, байларын түсіп, жылы үй, жайлы төсекте отырғанда, олардың қатын қыздары күндікте, аш жалаңаш, абыройын жабалмай отырғанын ойлаңдар. Атқа мінген азаматтар, сендер елге керек болса, жұрт керек болса, басшылық қылып, алашты аман сақтау қамына кірісіңдер. Намыстан алаш, жігерлен алаш, тас бауыр болма алаш деп мақала жазыпты. Міне, қараңызшы қалай жазған. Айтып отырғаны, кедей-кепшіктің тұрмыс тіршілігінің төмен екені, қыздарының, әйелдерінің байлардың үйінде жалшы болып, күң болып жұмыс жасап жүргенін, сенің бай бола отырып, әйелің алтын күміске малынып төсекте жатыр, сен май жеп отырғанда олар қан құсып отыр. Сен бұлай тас жүрек болма, намыстан жігерлен алаш деп, алаштың намысын оятқан тұлға болған бұл кісі. Міржақып сондай намысшыл тұлға дейді. Біз архив деректерімен таныстық. Омбыда, Орынборда, Томбының архивінде, Петербург, Мәскеудің архивінде жұмыс істеп келген адам ретінде, осы Міржақыпқа қатысты деректерді танысып көрген адам ретінде бір нәрсені айтайын. Мынау Ахмет Байтұрсынұлы мен Әлихан Бөкейхан сабырлы, парасатты адамдар болған. Олар дүние қозғап кетсе де отырған. Ал Міржақып айтысатын жерде айтысып, тартысатын жерде тартысып, төбелесетін жерде төбелесіп, жағын бұзатын жерде жағын бұзып жіберетін азамат болған. Өйткені сондай намысшыл болғандықтан өзінің сөзін өткізе алмай тұрса, білектің күшіне сүйенген адам болған. Сондай намысшыл болған кісі екен. Өйткені қазақтың мынау трагедиялық тұрмыс тіршілігін көрген адам болғандықтан, мына үстел үстінде жайбарақат отыра алмаған. Сондықтан жаңағы алаштың идеологиясына қарсы болған, қозғалысты сынаған, мінеген тұлғаларды артынан қуып жүріп, ұстап алып барып сазайын беріп отырған екен бұл кісі. Сосын кейін бұл кісі Еңбекші Қазақ газетінде жұмыс істеген. Ол кезде Еңбекші Қазақ, қазіргі Егемен Қазақстан газеті ғой. Қызылорда қаласында тұрған. Қызылорда ол кезде Ақмешіт болған. Сол кезде бұл кісі жұмысқа ақбоз атқа мініп барған екен. Атпен барады екен жұмысқа. Сол атпен жұмысқа бара жатқанда жол жөнекей бұл кісіге қарсы күлетіндер болса, алаштың тұлғаларының төбесінен арыз жазып, бұларды жаңағы жек көріп жүрген кісілер болса, қамшымен тырқыратып қуатындай дәрежеде болған екен бұл кісі. Сонда Міржақыппенен көптеген азаматтар пікір таласқа шыға алмай, Міржақыптан қаймығып, бетіне қарсы сөйлей алмаған. Міржақып кірген кезде көбінің мысы құрып, іштерінен демен тартып отырған екен. Міржақып кеткеннен кейін ғана жүндері шығып, жаңағы үрпиіп, мінездерін көрсететін болған екен. Көрдіңіздер ме? Міржақыптың қандай қара сөзге шешен адам болғанын. Енді сол Міржақып қазақтың зиялыларын бетің бар, жүзің бар, түрің бар деп сынаған екен. Бай болсын, кедей болсын, ол оқыған болсын, тоқыған болсын, біріне қарамай сынаған. Сондағы сынағаны былай дейді. Міне, бұл пікірімді қазір сіздерге айтамын. Кеше сіз парақшаға осы Міржақып Дулатұлы туралы салған кезде біреу астына жазыпты. Олар ұлтшыл болған деп. Сөйтсе біреу жазыпты. Ұлтшыл деп айтпаңыз, қателесесіз, ұлтжанды болған деп. Айтайын, ұлтжанды деген ол қате сөз. Мәселен, ұлтжанды деген ол бала жанды, қатын жанды, қыз жанды, үй жанды деген сияқты қатардағы сөз ғана. Ал ұлтшыл деген ол ұлтын, мемлекетін шетсіз, шексіз кемерінен асып төгіліп тұратындай махаббаты бар адамды ұлтшыл деген. Сол ұлтшыл деген сөзді Міржақып Дулатов былай айтқан. Міне қараңыздар. Шын ұлтшылдың өзі аз еді. Ұлтшыл еместердің көбі өзімшіл, дәреже құмар, парашыл, шағымшыл, зорлықшыл еді.
Ол заманда қазақ оқығандары неге ұлтшыл болды? Неге өзге оңды солды дамыған Еуропаның саяси партияларына кірмеді? Оның себептері талай сөйленіп, талай жазылған. Бұл арада мен бір нәрсені айтайын. Біздің қазақтың азаматтары қысқа күнде 40 сатылатындардың қаны тамып тұрған ұлтшылдардан артық болды. Біздің ұлтшылдарымыз, қазақтың ұлтшылдары өзге жуан елдердің ұлтшылдарында емес екенін көрсетті. Біздің ұлтшыл қылған нәрсе, біздің халықтың кемдікте, қорлықта жүргені. Егер теңгеруші табылды екен деп, ұлтшылдықты отаршылдыққа айырбастауға болмайды. Сондықтан бізді заман өсірді дейді. Міне көрдіңіздер ме? Біз неге ұлтшыл болдық деп өз сұрақ қойып тұр. Соған жауап береді. Бізді ұлтшыл қылған сол кездегі қазақтың жағдайы, қиын кезі, отаршылықтың болуы және аузымызға ауыздық салып, бізді жөндеп, бағыттап отырғанына біз шыдай алмағандықтан ұлтшыл болдық деп жазып отыр Міржақып. Міне көрдіңіздер ме? Ұлтшыл деген ол ең биік деген сөз. Сондықтан ұлтшыл болуға мақтану керек. Ұлтшыл болу ол мақтаныш. Енді Міржақып Дулатовтың бұл ең керемет қасиеті, бұл кісі Құран кәрімге ерекше бітірген адам. Бұл кісі ауылдасы Мұқан Тоқтабайұлы деген кісіден сабақ алған. Сол Мұқаннан сабақ алғаннан кейін Уфада білім алған. Уфадағы Ғалия медресесінде оқығанда бұл кісі мына мектеп бағдарламасындағы программаның сыртында ислам тарихының ахлақ мәселесін, пайғамбарлар тарихын, дін философиясын, тажқажут мәселесін, одан кейін мына Құранды түсіндіру, тәпсірлеу салаларын толыққанды терең меңгеріп шыққан, және араб каллиграфиясына өте қатты қызыққан кісі болған. Енді бұл кісі 5 уақыт намазын толық оқыған. 1929 жылдың желтоқсан айында бұл кісі қамауға алынғанға дейінгі аралықта намазын оқыған. Мен бұл деректерді өз жадымнан шығарып отырған жоқпын. Міржақыптың туған ағасы Ботагөз деген қызы болған. Сол Ботагөз анамыз Міржақыптың үйінде тұрған. Сол Ботагөз кейін мына тәуелсіздік алған тұста естелік жазған. Естелігінде осы Міржақыптың отбасындағы дәстүрді өзінің көзімен көрген, құлағымен естіген шындықты толық жазып шыққан. Мен сол дерек бойынша айтып отырмын сіздерге. 5 уақыт қаза қылмаған кісі болған. Міржақыптың отбасының ерекшелігі былай болған екен. Мәселен, мынау айт кездерінде, я болмаса Наурыз сияқты мерекелерінде ең бірінші бұл кісілер туған Ахмет Байтұрсыновтың, Әлихан Бөкейхановтың, Ахмет Бірімжановтың үйлеріне кіріп шыққан екен. Өйткені жасы үлкен адамдардың үйлеріне кіріп, сәлем айтып, олармен көрісіп, балаларына базарлық апарып, содан кейін өзінің үйіне шақырған екен. Мына алаш қайраткерлердің көбі Міржақыптың үйіне баруға құмар болған. Өйткені Міржақыптың әйелі қазақы болған, үйінде қазақы тәрбие болған. Одан кейін көбінесе дастархан мәзірінде қазақы тағамдар болған. Сол қазақы тағамдарды ішу үшін Қаныш Сәтбаев, Мұхтар Әуезов, кейінгі халық әртісі Қадыр Папа сияқты азаматтардың барлығы Міржақыптың үйіне баруға құмар болып, сол үйде ұйықтап қалып, қонып отырған екен. Міржақып атамыздың үйіне көптеген тұлғалар кіріп қонып жүрген. Міржақып ешкімді қинамаған. Қазақтың жастары сол кезде Ташкентке оқуға келсе, я болмаса Қызылордаға оқуға келсе, Міржақыптың үйіне кіріп, пәтерлерін тауып, жатақханаға орналасқанға дейін сол үйде жүре берген. Ал Міржақыптың әйелі сендер қашан кетесіңдер деп қабақ шытып көрмеген екен. Туған өзінің балаларымен араластырып сол үйде жүргізген. Кейін Міржақып Орынбор қаласында тұрғанда мектепке қызы Гүлнарды бергенде, Міржақыптың қызы Гүлнар біздің қазақтың үлкен жазушысы Ильяс Есенберлинмен бірге оқыған. Ильяс Есенберлиннің мынау неге совет заманында, советтік цензураның мықты кезінде Қаһарды, Алтын Орданы, Көшпенділер романын жазғаны, өйткені ол алаш қайраткерлерін өз көзімен көрген, алаш қайраткерлердің ұрпақтарымен араласқан, Міржақыптың үйінде тұрған. Тіпті сол Ильяс Есенберлин Міржақыптың қызы Гүлнар анамызға ғашық болған. Гүлнар анамыз өзінің шындық шырағы деген кітабында Есенберлиннің өзіне ғашық болғаны туралы жазған болатын. Есенберлин сондай ұлы рухты көргеннен кейін бар патриот болып жазған. Көрдіңіздер ме? Адамды өсіреді, заман-заманды алға жетелейтіндігі осы. Енді бір дерек, Міржақып Дулатұлының отбасында балаларының барлығы, Міржақып балаларына ақыл есі кіріп сөйлей бастаған кезде балаларына былай талап қойыпты. Сендер Әлиханды ата дейсіңдер, Ахметті ата дейсіңдер,
Ахмет Бірімжанұлын ата деп құрметтеп сыйлап отырасыңдар. Ол кісілердің айтса сөзін екі етпейсіңдер, бетіне қарсы шықпаңдар. Ол сендердің үлкен аталарың деп сыйлатқан екен. Сендердің өз аталарың қайтыс болған, сондықтан сол кісілерді қатты сыйлаңдар деп балаларының құлағына құйып қойған. Ахмет былай деп айтыпты: менің ең алғаш көрген немерем Міржақыптың қызы Гүлнар, сондықтан маған Гүлнар ыстық деп, Міржақыптың балаларын бауырына басып құрметтеп отырған. Ендігі қиын жағдай мынадай нәрсе. Міржақып Дулатов қазақтың сол кезде 1911-12 жылы мектепте математика кітабы жоқ, балаларға математика оқуды болмағаннан кейін ақын ағамыз өзінің жиған тергенін қағаз бетіне түсіріп, ең алғаш 1912 жылы есеп құралы деген кітап жазған. Алғашқы математика оқулығын жазған Міржақып Дулатұлы. Біле жүріңіздер. Міржақып Дулатұлы ағамыз өте сабырлы, кең адам болған. Ол кісінің кеңдігін мынадан көрсетейік. Мынау Міржақыптың туған балдызы Гүлшахара деген қыз болған, Гуля деген, өте көрікті, сұлу қыз болған. Ол кісінің суреті бар, менде көрсетемін. Сол Гүлшахараға Мағжан Жұмабайұлы мен Сәкен Сейфуллин екеуі ғашық болған. Мағжан мен Сәкен сол кезде омбыда оқыған. Содан екі ақынның бір-бірін жаңағы қызға ғашық болғаны Міржақыптың жүрегіне қатты тиген. Егер де ол Мағжанға беретін болса, Сәкен ренжіп қалады. Ал Сәкенге беретін болса, Мағжан ренжіп қалатынын біліп, бұл кісі ойланыпты да балдызын өзінің жақын досының інісі Ахмет Сапай Жүсіпов деген азаматқа тұрмысқа беріп, сөйтіп қазақтың екі ақынын бір-бірімен жау қылмай дос қылдырған. Көрдіңіздер ме, қандай тәрбие? Бұл керемет үлгі, былай айтқанда. Сөйтіп қазақтың екі ақынын өнер білім жолына түсіріп, оларға орыс тілінен сабақ берген Міржақып. Енді Міржақып Дулатов 1929 жылы Ташкент қаласынан айдалып түрмеге қамалған. Сол түрмеге кетіп бара жатқан кезде Гүлнар шешеміз Міржақып Елдостан естілмей қалды, қатып қалып отыр. Елдос қатып қалып жатыр, дауысың естілмей қалды. Қатып қалды, иә. Қатып қалды, иә, қазір қайтадан. Бұл мәліметтер кездестіре бермейміз ғой дейді. Иә, әрине кездестірмейсіздер, өйткені бұндай алаштанушы қазақта көп емес. Алаш жолында зерттеулер жасап, осылай бір үлкен махаббатпен ғұмырын арнап, бар күш қуатын барлығын алаш зерттеулеріне арнап жүрген азаматтарға, осы сияқты Елдос Тоқтарбай сияқты жас ғалымдарымызға балалар разы болсын деп айтамыз. Сондықтан мұқият тыңдаңыздар. Енді комментарияны өшірмей отқан себебім тақырыптан ауытқып кетпес үшін тақырып Міржақып Дулатұлы деп жазып қойдым. Шекержан, жақсы, рахмет. Қазір Елдос Батыр қосылса. Эфир басталғанда комментті өшіріп сұрақ қойғанда анық қойған дұрыс. Енді қазір біреу кіреді, біреу шығады, сосын кейін не тақырып болып жатыр, не болып жатыр, не бұл, кім бұл деп сұрақтарды көбейтіп жібереді. Сондықтан тақырыптан айнымас үшін осындай нәрселерді, комментарияларды өшірмей отырмын.
карантин кезінде осындай рухани дүниелер болса нұрсұлтан. Енді жалпы осымен айналысып жатырмыз ғой біз. Келді. Мынау өзі өшіп қалып жатыр ғой қайта-қайта. Әбігерге салып. Жақсы ештеңесі жоқ. Жақсы естіп. Мынау 1929 жылы Ташкент қаласынан Міржақып Дулатұлы сияқты біраз азаматтарды 10 жылға бас бостандығынан айырып айдаған екен. Айдауға кетіп баратқанда Міржақыптың отбасы Қызылорда қаласында болады. Сол кезде Ғайни Жамалға хат келеді. Бүгін жолдастарыңыз Қызылорданың пойызыменен Қызылорданы басып өтеді, дайындалыңыздар деп. Сонда бұлар балаларын бәрі алып барған екен. Сол оқиғаны көрген Гүлнар анамыздың жазған естелігі бойынша айтып берейін. Пойыз сақыр-сұқыр етіп жолдың шетіне келіп тоқтайды дейді. Бірақ ешқайсысын сыртқа түсірмеген екен. Әкесі болса қолын бұлғап жылап тұрғанын көрсетеді, бірақ ер адам ғой, көз жасын көрсеткісі келмейді. Ал енді мына жақтан Гүлнар болатын болса, әкесінің арып, жүдеп кеткенін, жағдайының қиын болып тұрғанын көріп, жылағаннан көзінен жас тама берді дейді. Сол кезде әкеме жыламағанымды көрсету үшін алақаныммен көзімді қайта-қайта сүртіп қоямын дейді. Сонда әкем Гүлнар мықты бол деп айтты дейді. Сөйтіп арасы 5-10 минуттың ішінде пойыз жүрді де кетті. Сол пойыз кеткеннен әкемді өмір көрген жоқпын дейді. 1929 жылы Гүлнар анамыз небары 13-14 жаста ғана болған. Әкесін сол кезден соңғы рет көрген, одан кейін көрмеген. 29 жылдан 1935 жылға дейінгі Міржақып Дулатұлының ғұмыры өте қиын болған. Бұл кісі түрмеге түскен кезде туған туыстың бәрі айдалған. Міржақыптың туған ағасы Міржақыпқа әке орнына әке, шеше орнына шеше бола білген Асқар ағасын 1930 жылы бай кулак деп айдаған. Өйткені Асқар мыңғырған малы болған. Алаштың сапында әскерге ат беріп көмектескен тұлға болған. Сол үшін Асқарды айдатып жіберген. 1932 жылы Асқар айдауда жүріп атылып өлген болған. Сол Асқар түрмеде жатып Міржақыпқа хат жазыпты. Хат жазғанда: інім, әкемнің орнына, шешемнің орнына, ұрпағымның орнына тамыр жалғастыратын көзім болып сен жүр. Мен сенің саулығыңды, амандығыңды тілеймін деп түрмеден хат жазған екен Міржақыпқа. Бірақ ол хатты Міржақып оқи алмаған. Ол хат Ахмет Байтұрсынұлының қолына түскен. Ахмет Міржақыпқа бұл туралы айтты ма, айтпады ма, ол туралы дерек жоқ, білмейміз. Өйткені Міржақып Дулатұлы 1932 жылдан бастап Беломор каналға айдалып, сол Калымада жүрген болатығын. Калымада жүргенде Міржақып Дулатұлы түрмеде жүрсе де қосымша фельдшерлік мамандықты оқымаған, ойлап көріңіз. Өйткені мына түрменің казармасында өте көп адамдар болған. Оларды дәрігерлер емдемеген екен. Сөйтіп Міржақып 5 айлық фельдшердің курсын оқып бітіріп, түрмеге түскен қазақтың азаматтарын емдеп, соларды жазған екен. Сөйтіп түрмеге түскенде бұлардың бәрі айдалып келгенде жан-жақтан өзінің дүние мүлкімен келеді ғой. Тәркіленген заттарын береді. Солардың кітаптарын бәрін жинап алып, түрменің ішінен кітапхана ашып, кітапхана ұйымдастырыпты. Сонда оларға түрмеде отырғанда сендер кітап оқыңдар, уақыттарыңды текке құртпаңдар деп кітапхана жасап қойған. Өзі дәрігерлікпен айналысқан. Және сауаты жоқтарға математикадан сабақ берген екен. Орыс тілін оқытқан түрмеде отырып. Сендер түрмеден босасаңдар, ел жұртқа барғанда сауатты болып барыңдар деп 24 сағатты текке құртпай үнемді жұмсаған азамат болған. Өзінің қара басын ғана емес, өзге камерадағы азаматтарды ойлаған сондай кең дәрежедегі адам болған ғой. Енді бұл кісі туралы бір қызық дерек. Мынау түрмеге жан-жақтан азаматтар түседі. Оның ішінде қазақ бар, башқұрт бар, татар бар, қырғыз бар, саха халқы, алтай халқы, әйтеуір түркі тілдес халықтардың барлығы болды ғой енді сол түрмеде. Сол түрмеде болғанда Міржақып атамыз кешке жақын баракта отырып алып, әркімнен сұрайды екен: нан деген сендер қалай аталады? Мысалға, бізде нан дейді, түріктер екмек дейді, әзербайжандар екмек дейді, татарлар нан дейді. Соның барлығын графаға сызып жазады екен. Одан кейін
сұрайды екен, су қалай? Су дейді, су деп жазады. Одан кейін қасықты қалай дейсіңдер? Одан кейін шанышқыны қалай дейсіңдер? Кесені қалай дейсіңдер? Сөйтіп бүкіл тұрмыс тіршілікке, салт дәстүрге қатысты сөздердің сөздігін жасап шыққан екен. 8.000-ға жуық сөз жазылған дәптер жасаған. Бұл дәптерді түнде жазылады екен, күндіз жұмысқа кететін кезде мына іш киімінің арасына салып тығып алады екен. Кешке жақын келгенде қайтып отырып жазып жалғастырады екен. Бірақ Міржақып Дулатұлы 1935 жылдың қаңтарынан бастап қатты ауруға ұшыраған. Өйткені жер қазған, су қазған жұмыс ауыр тигендіктен бұл кісінің денсаулығына өте қатты зиян келген. Сол зиян келген кезінде бұл кісі күнде қан түкіреді екен. Туберкулезге шалдыққан ғой. Сол кезде Міржақыппен бірге Абақтыда бір суретші жігіт болған, татар. Оның аты Бақи Орманшы. Кейін Бақи Орманшы Сталин өлгеннен кейін түрмеден босатылып, лагерден шығып, Татарстанға барғаннан кейін Татарстанның халық суретшісі деген атақ алған, үлкен тұлға ретінде танылған. Біздің Мұхтар Әуезовпен араласып, Мұхтар Әуезовпенен кездескенде былай депті: Мұхтар абзи, сіздердің елдеріңізде Міржақып Дулатов деген тұлға болған. Ол кісі менімен бірге түрмеде отырған. Сол Міржақыптың маған берген аманаты бар еді. Мен соны Міржақыптың ұрпақы болса берейін. Маған Міржақыптың ұрпағын тауып беріңізші деп өтініш жасапты. Сөйтіп Мұхтар Әуезов Міржақыптың қызы Гүлнармен табыстаған. Сонда Гүлнарға жаңағы Бақи Орманшы Татарстаннан арнайы Алматыға ұшып келіп, үйіне келгенде мынау дәптер сіздің әкеңіздің түрмеде жазған сөздігі, бұл маған аманат еді. Мен аманатқа қиянат жасамайын. Міне енді өзіңізге деп 4 дәптерді табыстапты. Кейін сол 4 дәптер тәуелсіздік алған тұста біздің үлкен академик, қазір жасы 96-ға келген абыз анамыз Рабиға Сыздық деген үлкен ғалым апайымыз осы сөздікті жүйелеп жазып кітап қылып шығарған. Сонда көрдіңіздер ме? Түрмеде отырып Міржақып сөздік құрастырған. Және Бақи Орманшы деген татар бауырымыздың азаматтығы сол, қиянат жасамай дәптерді табыстап еліне әкеп бергені. Осындай қызық жайттар өте көп. Енді Міржақып Дулатұлы 1935 жылдың 5 қарашасы күні Сосновец лагерінің Беломор канал деген өзеннің бойында лагердегі азаматтар түрмеден қашады. Барлығы қашқан кезде Міржақып қашуға ілесе алмайды, өйткені туберкулез денсаулығы жарамайды. Сол кезде ана үлкен биік неден мұнарадан қарап тұратын күзетші болады ғой. Сол күзетші бақылап тұрып, түрмеден бақылап тұрып, жаңағыларды аттырады екен. Сол кезде барлық түрмеде тұрған тұлғалар өзенге қарай жүгіргенде, бұларды атқанда өзеннің жаңағы ақсу ағып атқан өзен қызыл қанға боялған екен. Қан аққан ғой, өйткені аналарды барлығы мылтықпен қырған ғой шетінен. Сондай жаңа Міржақып айтқан ғой, сендер қашпаңдар, қаша алмайсыңдар. Бұларда қару жарақ бар. Кейін бейбіт заманның келгенін күтейік дегенде көптеген қазақ азаматтары Міржақыптың сөзіне құлақ аспай, жаңағындай тентектікке барады. Тентектіктің ақыры осындай трагедияға ұшырайды. Соны көріп тұрып жүрегі шыдамаған Міржақып жүрегі жарылып қайтыс болған екен. Міржақыпты атпаған, Міржақып жүрегі жарылып қайтыс болған. Бұл кейіннен дәлелденген медициналық справкасы бар. 1992 жылдың 1-18 қыркүйек аралығында Қазақстанда тұңғыш рет ғылыми экспедицияда жүрді. Ол ғылыми экспедицияның құрамында профессор Марат Әбсәметов, жазушы Қайсар Әлім, кинорежиссер, документалист Халилулла Омаров сияқты, Міржақып Дулатовтың қызы Гүлнар апамыз бар. Көптеген азаматтар осы экспедиция құрамымен Сосновец лагеріне барып, Міржақыптың сүйегін қазып әкеліп, туған жері Торғайға табыстаған. Міржақып Дулатұлы атамыздың сүйегі өзінің туған жері Қызбелдің Бидайық деген жерінде жерленген, кесенесі сол жерде тұр. Енді мынандай қызық. 1957 жылы Советтік тарих зерттеу институтының ғылыми қызметкері, филология ғылымдарының кандидаты Тұрсынбек Кәкішев деген азамат болған. Бұл кісі 87 жас жасап қайтыс болған. Мен Тұрсынбек Кәкішұлының өзі шәкірті болам, ол кісімен кездескем. Мына тақия сол кісіден маған аманатқа қалған тақия. Сол Тұрсекемнің тақиясын киіп тұрған. Сол Тұрсекем 27 жыл туған.
1957 жылы 30 жаста. Сол Тұрсекем 30 жасында Уфаға барған ғылыми экспедициямен. Уфаға барып, кітапханадан шығып, кешкі сағат 6-да кітапхана жабылатын кезде далаға шығып келе жатса, есік алдында көптеген кітаптар үйіліп төгіліп, жаңа қоқыс жәшігіне кетіп баратыр екен. Соны көре сап бүйтіп қараса, төте жазумен шыққан қазақ тілінде кітаптар екен. Ойбай-ау, мынаусы не істейді? Сөйтсе, бұл керек емес кітаптар деп, жаңағы башқұрт кітапханашы бұлар енді қоқысқа жібереміз деген екен. Сөйтіп, Тұрсынбек Кәкішұлы 700-ге жуық кітапты, ойбай, лақтырмаңыздар, мен бұны Қазақстанға әкетемін деп алып келген. Кейін Қазақстанға келіп, кітаптарды сорттап, реттеп, жүйелеп қараса, Міржақып Дулатұлының Оян қазақ деген кітабы бар екен. Әлгі кітапты алып, көріп қараса, бұл кітап Қазақстанда жоқ. Міржақып сотталғаннан бастап, бұл кітаптардың барлығы өртеліп кеткен. Бірде-бір нұсқасы қалмаған. Жаңағы нұсқаны Тұрсынбек Кәкішұлы әкеміз тауып алып келіп көрсеткен. Кейін енді ғалымдар арасында әңгіме жатпайды ғой. Ой, Тұрсынбек осындай кітапты тауып алыпты дегенді естіп, Гүлнар Дулатова әжеміз осы оқиғаны естіп, Тұрсынбектің үйіне барып, Тұрсынбектің пәтерін тоқылдатып, Тұрсынбектің жары есікті ашса, Тұрсынбек үйде бар ма депті. Бар депті. Сонда Гүлнар үйге кіріп, Тұрсынбек амансыз ба деп сәлем беріп тұрғанда, Гүлнар әжеміз еңкейіп Тұрсынбектің табанын сүйіпті. Сен менің әкемді қайтардың деп, табанын сүйіп тұрып, саған ризашылығын білдіріп, кәдімгі алғысын айтқан екен. Сөйтіп Тұрсынбек Кәкішұлының арқасында Оян қазақ деген кітап табылып, ғылыми айналымға түсті. Сөйтіп біз ол кітапты біліп отырмыз. Ал ол кітаптың қазір түпнұсқасы Астана қаласындағы ұлттық академиялық кітапханада Тұрсынбек Кәкішұлы атындағы ғалым залы бар. Сол ғалым залының фондында тұр. Кез келген оқырман барып, өз қолдарыңызбен ұстап көруге болады бұл жәдігерді. Бұл кітап 1909 жылы шыққан оқиға. Сол Тұрсынбектер азаматтардың арқасында осындай дүниелер қайтқан. Ендігі бір қызық оқиға, бұл Міржақып Дулатұлының Амангелді Имановты өлтіру туралы дерек. Ел арасында осындай дерек бар. Амангелді Имановты өлтірген Міржақып Дулатұлы деген. Бұл былай болған. Міржақып Дулатұлы 1917 жылы Алаш партиясы құрылғанда, Алаш автономиясы құрылғанда, Алаш милициясын жасақтай бастады, яғни әскерді. Сол кезде Міржақып Дулатұлы Торғай полкын басқарған. Полководец болған былай айтқанда. Мынау Ақтөбе аймағы, Ырғыз, Торғай, Қызбел, Батпақ-Қара сияқты жерлерден әскер жинаған. 500-ге жуық әскердің, атты әскердің басшысы осы Міржақып Дулатов болған. Міржақып Дулатов осы атты әскермен жетекшілік етіп жүрген кезде Амангелді Иманов қасақана қайтыс болады. Ол кезде Міржақып Дулатұлы Торғай бөлімшесін басқарған Алаштың. Бірақ мынандай оқиға болған ғой. Амангелді большевик болған. Амангелді Имановты Міржақып Дулатов түрмеге әкеп қамап тастаған. Сен тәртіпті бұздың, мынау қазақтың арасына өрткі салдың. Сен қазақты жаңағыдай лаңкестік жолға бастап жүрсің. Біз қазақ болып біріге алмай жүрміз. Сен неге айдаладағы орыстың сойылын соғасың деп ашуланған. Сөйтіп түрмеге қамаған. Сол түні түрмеде Амангелді Иманов қайтыс болған. Таңертеңгісін ел жұртқа өсек тараған Міржақып Дулатов Амангелді Имановты өлтірді деп. Бірақ ол қате дерек. Мынау Алашорданың құрамында Аспендияр Кенжин деген азамат болған. Торғай бөлімшесін басқарған. Сол Аспендияр Кенжин Амангелді Имановты атуға тапсырма берген. Амангелді Имановтың өлімі осылай болған. Бұл турасында мынандай дерек бар. 1984 жылы Гүлнар Дулатованың үйіне есігін қағады бір кісі. Жолдасы, Міржақыптың қызының жолдасы есікті ашса, мен Амангелді Имановтың ұлы Сұлтан Шәріппін дейді. Кіріңіз, кіріңіз деп қабылдайды. Сөйтіп Гүлнар ет асады, екеуі шай ішіп, дастарханда отырған кезде Сұлтан Шәріп реніш айтады. Сенің әкең менің әкемді өлтірген деген сияқты. Сонда Гүлнар анамыз байыппен ғана ас үйге барып, үлкен мынандай ет турайтын пышақ болады ғой, дәу. Соны алып келіп ортаға қойыпты. Сұлтан Шәріп, сенің әкеңді
менің әкем Міржақып Дулатұлы өлтірген болса, міне, алдыңа пышақты қойдым. Әкемнің кегін қайтар онда депті. Сонда Сұлтан Шәріп шошып кетіп, Құдай-ау, мен қан алмаймын. Ендігіде бейбіт болайық. Сенің әкең емес екен, мен алжастым, кешір мені деп кешірім сұрап батуаласыпты. Сондай көреген ұрпақтар болған бұлар. Енді сіздерге Міржақып Дулатұлының ауыл газетіне жазған бір мақаласы бар. Ол мақала қазақ тілінің мұңы деп аталады. Жалау Мыңбаев деген алаш қайраткері болған, сол Жалау Мыңбайұлына жазған хатты оқып берейін. Осы хатты әр қайсыларыңыздың жүректеріңізге әсер етеді деп ойлаймын, өйткені бұл мәселе әлі күнге дейін бар. Мен заманымда қандай едім? Мен ақын, шешен, ділмар, бабаларыңның бұлбұлдай сайраған тіл едім. Мөлдір судай таза едім. Жарға соққан толқындай екпіндедім. Мен наркескендей өткір едім. Енді қандаймын? Кірленіп барамын, былғанып барамын. Жасыдым, мұқалдым, мен не көрмедім? Маған әкеліп араб пен парсыны қосты. Бертін келе шүлдірлетіп ноғайды, бұлдырлатып орыстар аластырды. Бір күндерде мені мүлдем жоқ қылғысы келгендер де болды. Әлі де үш бақы болғыр абайға өкпем жоқ. Тіріде маған араша түсушілер аз болды. Мен жылы сөзді алдымен айналып кетейін. Осы күнгі Ахметтен ғана естідім. Төңкеріске дейін мені ешкім елеген жоқ. Төңкерістен кейін мен бейшара қазақтан айырылып қалатын шығармын деп ойладым. Деп бұл кісі қазақ тілінің мұңын шаққан. Мынау айтып отырған сөз қазақ тілінің атынан жазылған, тілдің атынан жазылған сөз. Қараңыздаршы, мен заманымда қандай едім дейді. Анау кешегі көк түріктердің заманында күндіз ер болған, түнде ұйықтамаған, халқы үшін қызмет атқарған тоны көк, білге қағандардың тілі болған. Әл-Фарабидің, Мәшһүр Жүсіптердің, Бұхар жыраудың, Абылай ханның, Қасым ханның, Кенесарының тілі болған қазақ тілі 19 ғасыр келгенде патшалық үкімет билік құрғанда былғанды, кірленді, жасыды, мұқалды. Соны Міржақып керемет суреттеп отыр. Бір кезде мен мөлдір түрледім дейді. Енді мені сол ел өлтіргісі келіп баратыр дейді. Менің тілімді қорғаштап тұрған бір ғана адам бар. Ол Ахмет деп Ахмет Байтұрсынұлы айтып отыр. Көрдіңіздер ме? Бұл осындай кісі болған. Енді Міржақып Дулатұлының оқиғасына аз кем айтайық. Міржақып қазақ баспасөзінде өте көп мақала жазған. Бұл кісі Азамат, Алашұлы, Тайбағар, М.Д., Міржақып, Матияр, Арысұлы, Арғын баласы, Арғын деген псевдонимдермен өте көп мақала жазған. Бұл кісінің қазақ газетінде, Айқап журналында, Сарыарқада, Абай журналында, одан кейін Ташкенттен шыққан Ақжол газетінде, одан кейін мынау еңбекші қазақта, ауыл газетінде, әдебиет майданы журналдарында Міржақыптың жазған дүниелері өте көп. Бірақ өкініштісі Міржақып Дулатұлы 1928 жылға дейін ғана жазды. 1929 жылы қалай айдауға ұшырады, бұл кісі ештеңе жаза алған жоқ. Бірақ түрмеде отырғанда ең соңғы туындысы сөздікті ғана жазған, бірақ бұл кісі 54 жасында опат болды. Егер бұл кісі тірі болғанда көп дүние жазатын еді. Бұл кісі мынау қайраты тасып тұрған 34-35 жасында Шоқан Уәлихан туралы, Абылай хан туралы, Кенесары хан туралы, одан кейін біздің Абай туралы көптеген мақалалар жазды. Міржақып Дулатұлы портреттік мақалалар жазған адам. Мынау Түркістандағы Хазірет Сұлтан туралы ең керемет мақала жазған. Қожа Ахмет Яссауиді көтерген адам. Мынандай оқиға болған. 1923 жылы Түркістандағы Хазірет Сұлтанды бұзу туралы жарлық шыққан Сталиннің тарапынан. Сенесіздер ме? Мына Хазірет Сұлтан мавзолейін бұзу туралы жарлық шыққанда Міржақып бастаған, Ахмет Әлихан бастаған ұлтшылдар өре түрегелген. Ойбай, бұл Хазірет Сұлтанды көтеруге болмайды, құлатуға. Біз бұған қарсы болайық деп үкімет басында отырған 25 жастағы Сәкенге хат жазған. Ей Сәкен, сен не істеп отырсың? Сен үкіметтің басшысың. Сен бұл Хазірет Сұлтанды құлатпа, керісінше Хазірет Сұлтанға ақша бөл, Хазірет Сұлтан мавзолейін реставрациядан өткізейік, бұны жаңғыртып қайта жасақтайық деп алаш қайраткері шырылдап, 1924 жылы Хазірет Сұлтан кесенесіне тұңғыш рет реставрация жасалған. Ең алғаш біздің Әмір Темір атамыз қалай жасап бергеннен кейін бұл
кесене бірде-бір рет жөндеу көрмеген. Сол жөндеуді 1924 жылы Міржақып Ахметтер бастап жасаған. Осы Хазірет Сұлтан туралы ең алғаш көлемді портреттік мақала жазған Міржақып болған. Ал енді Абай атамыз туралы жазған дүниесінде Міржақып Дулатұлы былай деп жазады. Осы сөз сіздерге оқып берейін, қандай қызық. Зәредей шұбар етпейміз. Абайдың өлген күннен қанша аластасақ, рухына сонша жақындармыз. Үнемі біз бұл күнде тұрмаймыз. Халық ағарар, өнер білімге қанар. Сол күнде Абайдың құрметі күннен күнге артып, бірінші ақынымыз деп халық төбесіне көтерер. Абайға деген махаббат жалғасар. Ол күнде біз көрмеспіз, бірақ біздің рухымыз сезер, қуанар деп жазған екен. Ойлап қараңыздаршы, рас қой, иә? Міне, еліміз тәуелсіздік алды. Абай атамыз тұғырына қонды. Жаңағы Міржақып айтқандай, Абайдың өлген күнінен біз сонша алыстасақ та, рухына сонша жақындай түсеміз дейді. Не деген керемет сөз. Абай өліп кетсе де біз әлі Абайдың рухыменен өмір сүріп жатырмыз. Міне, биыл 175 жылдығын тойлайық деп тұрмыз сол Абайдың. Бірақ Міржақып айтады, біз сол жарқын күнді көрмесек те, біздің ұрпағымыз көреді. Бірақ біз ол күнді жан тәніміз, рухымызбен сезіп жатамыз дейді. Не деген кемеңгер көреген бабалар-ай, осыны сезіп жазып кеткен. Міржақып қазақтың жанып тұрған, қылшылдап тұрған отты қаламы болған, қайралған қаламы болған. Бірақ сол қалам мүжілді, сол қалам дертке ұшырады, сол қалам қапыда қаза тапты. Не болды? Міржақыптың Наурызбай деген ұлы бар еді, Науан деген. Керемет түрі. Міржақыптың Абылай деген ұлы болды. Міржақыптың балалардың барлығы керемет болған. Бәрі өсіп келе жатқанда тіл көзден қайтыс болды. Мынау қазақтың қиянаты жаман ғой, тіл көз тиетін. Осы тіл көзден көптеген азаматтар кетті. Енді Міржақыптың қызының жазған естелігін оқып отырсақ, мынандай бір дерек бар. Гүлнар анамыз өтірік айтпайды ғой, ол кісі 14 жасындағы оқиғаны шын жазып отыр. Сонда мынандай бір деректі келтіреді. Біз Қызылордадағы үйде тұрған кезімізде дейді, үйімізге Алаштың азаматтарын қаралау үшін дейді, бір топ азаматтар келді дейді. Соның ішінде дейді, Ғаббас Тоғжанов деген азамат болды дейді. Сол кісі Міржақыпты қайта-қайта сынады дейді. Бұл қазақтың ұлтшылдығын қозғаған, бұл ұлтшыл адам болған, бұл бізге зиян келтірген адам болған деп Сталинге қайта-қайта хат жазған дейді. Bir күні біздің үйде Жүсіпбек Аймауытұлы, Ахмет Сафа Бірімжан, Ғазымбек Бірімжан, Ахмет Сафа Жүсіпов сияқты азаматтар дастархан басында отырғанда бұл кісі айтты дейді: "Ей Міржақып, мен сені соттатып түбіңе жетемін. Сен білесің бе, 1914 жылы қазаққа ұлтшылдық туралы жаздың. Сенің сол мақалаңды мен Сталинге көрсетсем, қазір-ақ мен сені түрмеге жіберемін" деген екен. Сонда Міржақып үндемей ғана қалды. "Ей большевик, сендердің күндерің туды, Алаштың күні өлді" деген екен. Түрмеде отырғанда Міржақыпқа Ахмет Байтұрсынұлы хат жазады. Сонда хат жазғанда былай деп жазыпты: "Дүниенің кең болғанын қайтейін, етігің аяғыңа сыймаса" дейді. Қараңызшы, не деген сөз. Дүниенің кеңдігін қайтейін, етігің аяғыңа сыймаса дейді. Өйткені түрмеде отырған Міржақыпқа бұлар көмектесе алмады, соны қиналған ғой. Енді сіздерге мына телефон арқылы көрсетейін. Мына суретте тұрған баланы көрдіңіздер ме, кішкентай? Міне, бұл Міржақыптың ұлы Наурызбай, Науан. Қандай сүйкімді бала болған, көрдіңіздер ме? Қанжары бар. Анау ағасы Зұлқайнар. Міне, Міржақыптың отбасы осындай зиялы болған. Киім киістерін қараңыздар, қандай мәдениетті киінген, интеллигенциялық. Енді мынау төбеде тұрған сурет Гүлнар анамыздың 2 жастағы кезі, ал төбедегі Наурызбайдың 5 жастағы кезі. Ана орында отырған, басына үкі тағып қойып отырған балаларының. Мынау Міржақып өзінің ағасымен түскен суреті міне. Айдаларының алдында 1927 жылы Қызылорда қаласында түскен сурет. Мынау Міржақыптың әйелі Ғайни Жамал Баймұратқызы Досымбекова. Қандай сүйкімді сұлу болған. Мына сурет 1914 жылы Орынбор қаласында түскен. Қарап көріңіздер. Қазақтың қыздары қандай керемет болған. Поэтессалар, өнерге, мәдениетке жақын адамның түрін көруге болады. Ана қолында әппақ әдемі қолбағы бар. Француздардан да, орыстардан да бір мысқал кем емес. Көрдіңіздер ғой?
Міржақып осындай қыздарға ғашық болып, Міржақып өзінің қазақтың қызын осындай деңгейде түсінген адам болған. Мынандай кітап бар, Алаштың сөнбес жұлдыздары деген. Міржақыптың қызы Гүлнар Дулатова жазып отыр. Осы кітапты оқыңыздар. Шынайы жазылған, бүкіл деректер анық жазылған. Міржақыпты қалай қуғын-сүргінге ұшыратқаны, Міржақыпты қалай қинағаны, Міржақыпты қалай азапқа салғаны, барлығы шынайы жазылған. Ал енді Міржақып түрмеде өлгеннен кейін Міржақыптың әйелі Ғайни Жамал шешеміз, қызы Гүлнарлар жоқшылықты өте көп көрген. Бірақ Міржақыптың ұрпағынан ұлдан кіндік қалмағаннан кейін Ғайни Жамал көреген шеше ғой, ақылды. Жаңағы қызы Гүлнардың тірі қалуы үшін бар жағдай жасап, күйеуі қайтыс болғаннан кейін байлардың ауласын сатып жұмыс істеген, өзінің мынау алтын, күміс бұйымдарын, жағалы зерден тоқылған керемет киімдерін бүгінгі тілмен айтқанда ломбардқа қойып, солардан ақша алып, қызын оқытқан, сөйтіп қызын ең алғаш рет Томск қаласындағы медицина университетін бітірген. Гүлнар анамыз дәрігер болған. Томск қаласынан бітірген медициналық мамандықты алып шыққан алғашқы қазақ қыздарының бірі. Бұл Томск университетіне түсірген бұл кісіні Қаныш Сәтбаев болған. Ал Қаныш Сәтбаевқа Міржақып өте керемет қолдау жасаған. Міржақып Дулатов түрмеге түскен кезде Дулатұлын іздеп барған адам Қаныш Сәтбаев болған. Көрдіңіздер ме? Қаныш өзінің басын қатерге тіге отырып, Міржақыпқа барып, тамақ апарып, Міржақыпты іздеген, Міржақыптың артынан жүрген. Сол Қаныш кейін Міржақып өліп қалса да, жақсының ұрпағын оқытқан Гүлнар әжемізді. Сөйтіп бір-біріне бұлар қамқор болған. Енді Міржақыптың бір мақалы бар, сіздерге оқып берейін сол мақаласын. Мынандай қызық мақала ол. Жаның ауырады оқып отырсаң. Біздің алаш қайраткерлерінің сондай терең, сондай білімді болғанын түсінесің. Не дейді? Қазақтың азаматтары оқуға, білімге өте кеш көзін ашқан рас қой, енді оны өтірік емес, оны жасыра алмаймыз. Өйткені Міржақыптардың заманында көптеген адамдар оқыған жоқ. Сол оқымаған азаматтардың барлығы Міржақыптардың арқаларына ауыр боп дейді. Сондықтан Міржақып ел жұртты оятуға тырысты. Бірақ біздің қазақ алға көнбеді, жылжығысы келмейді. Байлар болса оқытпайды, балаларына ақша бөлмейді. Сондықтан Міржақыптар қайтты. Бұлар бұлады ғой, кәдімгідей, айналайындар, оқытыңдаршы. Мынау қазақтың жастарына қолдау білдіріңдер. Біз қазақтың жастарын оқытайық, ертең бұлар елдің тірегі ұстыны болады деді. Өйткені бұлар келешекті сезе білді. Дәрігерлік оқытайық, мынау мұғалімдік оқытайық, халықтың арасына сауаттылық арттырайық деді. Бірақ біздің байлар түсінбеді. Сол Міржақыптың бір ғана сөзі былай дейді: қадірлі байлар дейді, сіздердің қолдарыңызда байлық бар, мал бар, дүние бар дейді. Егер сіздер әрбір қазақтың қателігін түсініп, сол қазақтың жастарына ақша беріп, соларды оқытатын болсаңыздар, қандай керемет болатын едіңіздер дейді. Енді бір ауыз ғана сөз айтады бүйтіп: сендер дейді, қолдарыңнан аянып қалмай, қаржы мұқтаждықтарыңды беріңдер дейді. Сендер бір ғана жасты оқытпайсыңдар дейді. Қаншама қазақтың азаматының көкірек көзін оятасыңдар. Егер сендер ақшаларыңды қолдарыңнан шығармай, тас бауыр болып құшақтап қалатын болсаңдар дейді, өздерің ғана емес, бүкіл қазақ сорлап қалады дейді. Сен бір баланың тағдырына қиянат жасамайсың дейді. Қазақтың бүкіл жас өскініне қиянат жасайсың деп қиналған ғой. Міне. Енді біз тәуелсіздік алдық, заман өзгерді, еліміз дамып келеді, бірақ өкініштісі біз ғылымға көңіл бөлмей келе жатырмыз. Біздің эфирімізді Еркін Ерланұлы деген азамат тыңдап отыр екен. Еркін, рахмет сізге. Еркін Ерланұлы деген PhD доктор бар. Семей қаласындағы Шәкәрім университеттің тарих факультетінде сабақ беретін аға оқытушы, алаштанушы, ғалым, үлкен азамат. Менің ағам, менен 5 жас үлкен. Бәке, ол жігітті де сізбен таныстырам. Ол да қазақтың бүгінгі ұлтшыл азаматы. Алашты менен де мықты білетін жігіт. Сол жігіт мені тыңдап отыр екен. Рахмет, Еркін. Сол Еркін азғантай уақыт қалды, оқырмандарға бір алғыс білдіре отырып эфирді аяқтасақ. Өйткені қазір қорытып та үлгермей қаламыз да.
Онда эфирдің соңында бір сөз айтайын. Бүгінде мынау алаштанушы ғалымдар біздердің жағдайымызда бір қиын нәрсе. Менің Заңғар Кәрімхан, Еркін Ерланұлы, Ержан Еңсебай, Алтынбек Құмырзағұл сияқты біраз ғалым достарым бар. Бірақ барлығының тұрмысы төмен. Бұлар өздерінің айлықтарынан архивке барады. Архивте отырып сол айлықтарынан құжаттарды сатып алып келеді. Күнде түні отырып денсаулықтарын сарып етіп, көздерін құртып жазады. Бұлардың мемлекет біздің ғылыммен айналысуымызға, архивтен құжат сатып алуымызға қаржы бөлмейді. Алаштың ақиқатының айтылмай жатқаны, Алаштың көптеген тұлғаларының танылмай жатқан себебі осы. Алашты танытамыз десек, алаштанушы ғалымдарға қор құруымыз керек. Біз Заңғар Кәрімхан екеуміз қыр баласы деген қоғамды қор құрдық. Бірде-бір ақша түскен жоқ. Шымкентте тұратын Нұрбек Рысбекұлы деген азамат бізге 30 мың теңге ақша салып қолдап жазды, бірақ одан кейін бір азамат бізді қолдаған жоқ, өкініштісі. Біз Алашқа келген кезде тарынып қаламыз. Міржақыптардың заманында қандай қиын болса, біз сол заманды әлі көріп отырмыз. Өйткені біздің жазатын еңбектерімізге қаржы қарастырылмаған, мемлекет тарапынан бөлінбеген. Осы нәрсені ойлансаңыздар екен. Біз ол ақшаға жеке өзіміздің дәулетімізге жұмсамаймыз ғой, оны ғылымға, архивтен құжат сатып алуға, архивке баруға, жол шығынымызды, қонақ үй шығынымызды, жататын орнымызды шешуге жұмсайтын едік. Сондықтан мен қазіргі жас кезімде Петербордың архивтеріне, Ресейге барып жұмсап келуіме болатын еді. Бірақ қазір бізді қолымызды жоқшылық тұсаулап отыр. Мәселен, бізді басымыз істеп ақылға толып тұрса, аяқ қолымызды шідерсіз байлаған қаражат мәселесі. Бұлай айтқанда, қалтамызды тесік болғандықтан ғылыммен емін-еркін араласа алмаймыз. Ал ғылыми тендерға қатысайық десек, ол жерде ру мәселесі, жер мәселесі, және блат-сват, жемқорлық бар. Біз оған қарсы тұратын азаматтар болғандықтан осындай мәселелер бізді қинайды. Енді Міржақып Дулатұлы атамыз туралы тыңдаған көрермендер, сіздерге Алла разы болсын. Міржақып Дулатұлының рухы шат болсын. Алла тағала ол кісінің осы дүниеде біліп істеген, білмей істеген күнәсі болса кеше көрсін. Бірақ ол кісінің артында қалған елге, жерге Құдай тағала амандық берсін. Індеттен арылайық. Амандық болса келесі сұхбатымыз Барлыбек Сұрттанұлы тақырыбында болсын. Эфирде аман есен қауышқанша, Бағлан аға, Алла разы болсын. Оразаңыз қабыл болсын. Уағалейкум ассалам. Шығармашылық табыстар тілеймін. Жаңағы жан айқай, өтініш барлығы реттеледі деп ойлаймын. Алла амандық беретін болса, жалпы бастамасы жаман емес. Қазір мында оқырмандарымызда қолдау білдіреміз деген жақсы жылы лебіздерін білдіріп жатыр. Сондықтан біріксек алынбайтын қамал жоқ. Алла амандық беретін болса, сондықтан осы оқырмандарымды еңсесін көтерейік деп, кішкене рухын оятайық деп, жалпы осы тақырыпты қозғап жатырмыз ғой. Елдосжан, Алла разы болсын. Бүгінгі ораза бірінші күні қабыл болсын. Бүгін шыны керек таңертең сәресіде ауыз бекіткен кезде осы тек ата-бабаларымызды ғана айтып қоймай, осы алаш арыстарының да, марқұм болған жандардың да рухтарына осы бір ұстаған оразамыздың сауабы тисін деп, шыны керек бетімізді сипаған жайымыз бар. Сонда жаңағыдай рухымыз шаттанады деп Міржақып атамыз айтқандай, бабаларымыздың рухтарын солай шаттандырып, осындай бір пайдалы сұхбаттар құрып жүре берейік. Бұйырса. Көп рахмет. Үлгермей қаламыз. Жақсы, тәтті күйінде кезе қоштаса берейік. Ал, ассаламағалейкум. Уағалейкум ассалам.